Израильде жаңа заң төңірегінде дау-дамай туындады. Құжатта адамдардың құқықтары шектелген дейді тұрғындар. Сириямен шекаралас аймақта қоныстанған друздар наразы. Толығырақ тілші тарқатады. Даудың басы заңдағы бір ауыз сөзден басталды. Қабылданған құжатта Израиль еврейлер елі деп жазылған. Бұл өзге ұлт өкілдерінің титығына тиіп, олар заңнамаға түбегейлі қарсылық танытты. Тәуелсіздік декларациясында Израиль барлық азаматтарына тең құқық береді делінген. Ал мына заң осы қағидаға қайшы келіп отыр. Меніңше, бұл Израильдегі өзге ұлт өкілдерінің құқығын таптаумен тең. Алғашқылардың бірі болып заңға халықтың 20% құрайтын Израиль арабтары қарсы шықты. Бұл қалыпты жағдай, ал друздардың қарсылығы көпті қайран қалдырды. Шағын халық солтүстікте Сирия мен шекаралас аумақта қоныстанған. Израильда еврейлерден өзге ұлт өкілдеріне әскери борыш өтеу міндет емес. Бірақ друз жастары өз еркімен армияда қызмет етіп келген. Ислам дінін ұстанса да соғыстарға қатысып, Израильге адалдығын дәлелдеп жүр. Друздар ондаған жыл бойы елге қызмет етіп, салық төліп келді. Құқығымыз үшін күресуге күшіміз жеткілікті, мұны тек демократиялық жолмен жасаймыз. Билік өкілдері халықпен кездесіп, ешкімнің құқы тапталмайды деп уәде берді. Дәрежесі конституциямен пара-пар жаңа заң авторлары құжаттың ұлт өкілдерін бөліп жаруға бағытталмағанын түсіндірді. Мерей Мұратханқызы, Сергей Ауслендер, Израильден, хабар 24.